Түн мен күн. Біз күннің таңда шығыстан шығып, аспанда жарқырап, одан батысқа қарай батып, ай шығып, түн мен жалғасқанын күн сайын бақылаймыз. Неге күн мен түн үнемі алмасып отырады? Ал анықтап көрейік. Негізінен күн қозғалмайды. Ол біздің жер планетамыз өз өсімен тоқтаусыз айналуда. Және біз оны сезбейміз, ол бір келкі айналуда. Сонымен бірге жер күнді 365 күнде, яғни бір жылда айналып шығады. Ал өз өсінен 24 сағатта, яғни дәл бір тәулікте айналады. Күн жарығы, шам жарығы секілді жер планетамызға тек бір жағынан ғана түседі. Күннің сәулелері түсіп тұрған жағында күндізгі уақыт, ал күннің түспей тұрған жердің қарама-қарсы жағында түн болады. Ал біз білгендей жердің өз өсімен айналуына байланысты, жер күнге біресе бір жағын, біресе екінші жағын аударып тұрады. Дәл сол себептен күн мен түн алмасып тұрады. Мысал қарастырайық. Сен Евразия материгінде тұрасың. Ал сенің досың Маржан солтүстік Америкада, яғни саған қарама-қарсы жер бетінде тұрады. Қазір сен жердің күн жарығы түсіп тұрған жағында тұрасың. Бұл дегеніміз, саған қазір күндізгі уақыт. Сен аспанда күнді көріп, далада доп теуіп, сабағыңа барып, немесе достарыңмен ойнап жүрсің. Ал сенің досың Маржан дәл осы уақытта күнді көре алмайды. Ол жақта түн, ол ұйықта бәлкім тәтті түс көріп жатыр. Өте қызықты жайт. Сенде қазір күндіз, ал сенің досыңда түн. Ал шамамен 12 сағаттан кейін жер қайта қарама-қарсы тұсқа бұрылады. Сол кезде сенің досыңда күндізгі уақыт болады, яғни ол аспанда күнді тамашалап, өзінің күндізгі шаруалармен айналысады. Ал керісінше, сенде бұл мезетте түн болып, тәтті ұйқыға батасың. Достар, сендерге күн мен түннің не себепті алмасып отыратыны түсінікті болды деп ойлаймыз. Егер бейнебаян сіздерге ұнаса, лайк басып, Зерек TV арнасына жазылыңыздар. Және өз достарыңызбен осы бейнебаянмен бөлісеңіздер болады. Сау болыңыздар!